Қазақстан Республикасы жоғары сот кеңесінің жанындағы біліктілік комиссиясының өкілі Төлеш Қаудыров судья лауазымына үміткерлермен кездесті. Қазақ гуманитарлық заң университеті азаматтық құқықтық зерттеулер институтының директоры судьялармен сұхбаттасуы кезінде әділдік төрешілерінің моральдық және психологиялық дайындықтарын екшеді. Тақырыпты тілшіміз тарқатып айтады. Жоғарғы сот кеңесінің жанындағы біліктілік комиссиясының өкілі Төлеш Қаудыров судья лауазымынан үміткер 43 азаматты қабылдады. Оның 30%-ға жуығы нәзік жандылар. Жоғарғы соттың судьясына үміткерлер мен облыстық және оған теңестірілген соттардың алқа төрағасы лауазымына кандидаттар өз біліктілігі жөнінде емтихан тапсырып, тағылымдамадан өтті. Меніңше көрінген адам ол судья бола алмайды. Оның кішкене психикасы, ойлау қабілеті кішкене өздерінің замандастардан кішкене жоғарырақ болу керек деп ойлаймын. Содан кейін енді кішкене жүрегі де былай адамдар түсінетіндей былай ету керек. Неге десеңіз, күнде алдында бір драма, трагедиялар болып тұрады. Көрдіңіз бе? Ермахан Еркінұлы Сарыағаш аудандық сотының төрағасы. Сот саласында 21 жыл еңбек еткен ол облыстық соттың алқа төрағасы лауазымында үміткер ретінде тіркелген 9 судьяның бірі. Бүгін ол да тағылымдамадан өтті. Төлеш Ерденұлы мен сұхбат барысында кез келген сала бойынша ой бөлісіп, пікір алмастық дейді. Мына кадр резервінде тұрғандықтан бүгінгі сұхбатқа шақырылып отырмыз. Қалай өттім деп ойласың ба? Енді ондайды шешетін енді ол келген кісілер, бір адам шешпейді, білесіздер, коллегиальный орган болғандықтан барлық барып баяндайды, баяндағаннан кейін барып не қылады шешіледі. Қай үміткердің сынынан сүрінген сүрінбегені бірер күнде белгілі болады. Келелі кеңесте сот саласында жұмыс істейтін азаматтардың әлеуметтік жағдайы да сөз болды. Төлеш Қаудыров судьялардың тәуелсіз болғанын жөн санайды. Жалақысы аз болғандықтан жиі жалтақтайды дейді. Нұрлан Әлімбаев, Рулан Рүстемов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.